Ассалаумағалейкум, құрметті подарканы екі жолмен алуға болады. Бірінші, әрине, тікелей эфирге шыққанда біз неше түрлі сыйлықтар сыйлай аламыз. Мысалы, батылға шығады деген сияқты басқа бір өтеге сыйлай алады. Мысалы, немесе сол подарканы ақшаға обмен жасауға болады. Көрейік. Так, ой, мне қанша подарок береді. Моментальный стенки. Вот так, көрейік. Даже $1 шығаруға болады. Настройки и конфиденциальность деген кіресіздер неде. Настройкаде одан кейін мына кошелек деген бар. Сыйлық сыйлауға болады, обменять етуге болады ақшаға. Міндетті түрде PayPal қате етіп алыңыздар. PayPal карточкаңызды добавить етесіздер. Телефон номермен, почтамен тіркелесіздер. Так, одан кейін TikTok көргеннен осыны түсіне басасыз. Мына сіздің ақшаңыз. Сізде басқаша болады, түсіне басамыз. Так, вывести басамыз. Міне. Сіз тікелей эфирге шыққан ақшаларыңыз. Монетаға обменять етуге болады. Вывести басамыз. Добавить способ оплаты басамыз. Приложение TikTok ашайын ба дейді. Открыть басамыз TikTok. Осы ашылады. Так, PayPal таңдаймыз. Телефон номеріңізге код келеді. Сол автомат түрде жазылып кетеді. Немесе өзіңіз жазасыз. Так, ережемен келсеміз. Согласиться и продолжить. Добавить счет басамыз. Бана PayPal-дың аккаунтын жазамыз. Мына жерге PayPal-ға қалай тіркелдіңіз, өзіңіздің почтаңызбен немесе номерін жазасыздар. Так, PayPal-дың паролін жазамыз. Так, келісеміз ережемен. Agree and connect дегенді басамыз. Так, болды, PayPal неңіз добавлен дейді. Готовы басамыз. Так, одан кейін TikTok ашамыз. Вы уже PayPal добавлен көріңіздер. Способ оплаты добавлен. Одан кейін өзіңіздің суммаңыз жазылады. Комиссия осы жерде көрсетілген. Сосын 10 дедім. Вывести басамын. Так, PayPal счетке. Сумма вывода, комиссия 975. Так, ақша моментально түседі. PayPal-ға кіресіздер, обновление жасап жібересіздер. Обновление дегенде. Приложение жауып қайтып кіресіздер. Немесе просто файл жасайсыздар ғой, обновление. Так, сіздерде мына link bank or card деген бар. Мына үстіне басамыз. PayPal-ды карточка добавить ету үшін. Ары қарай debit and credit cards деген бар. Картаңыздың номерін жазасыздар. Жазбасаңыздар болады, ол Каспийде бар. Приложениеде бар дегенім ғой. Так, мой банкқа кіреміз. Каспий код кіреміз. Info дегенге кіреміз. Реквизиты карты деген бар. Так, міне осыны копировать етесіздер. Мына сіздердің картаңыз. Сіздерде басқаша болады. Мен көрсетпей отыр, мен байқамай жазып қоймаңыз. Сіздерге көрсетпей отыр ме? Мына жерге вставить етсеңіз болады. Сканировать етсеңіз болады, қолыңызда карта болса. Так, добавить еткеннен кейін баланстың үстіне басамыз PayPal-ды. Минимум $10 болу керек. Transfer funds басамыз. Так, біз добавить еттік қой. Next басамыз астында. Сумманы жазамыз. Комиссия $5 ол. Бәрібір сіз $100 жіберсеңіз де PayPal-дың өзінің комиссиясы бар. $200 жіберсеңіз де $5 комиссия. Бұны комиссия осындай сумма түседі. Басамыз, бәрін тексереміз дұрыстап. Асықпаңыздар. Ақша түседі, бәрібір сіздің қолыңызда ол, бәрібір счетыңызда ол дегенім ғой. Так, бәрін тексеріп болғаннан кейін басамыз. Осындай түседі менде. Так, моментально түсіп көрдіңіз. Жоғарында Каспий болды сразу. Біліп жүремге жазылып, міндетті түрде подписаться басыңыз, лайк басуды сұраймын.